Үстіміздегі жылдың қазан айында қазақ ұлтшылдарының съезі өтпекші. Ұйымдастырушылар бас қосуда талқыға салынатын тұжырымдамаларын да әзірлеп қойыпты. Былайша айтқанда, ұлттық демократиялық мемлекеттің жаңа конституциясын дайындаған. Онда тіл, дін, ұлт және экономика мәселесіне баса айқындық берілген. Атап айтқанда, қазіргі уақытта қазақ тілі мемлекеттік тіл дәрежесіне көтеріле алмай отырғанын тілге тиек еткен. Биліктің тұтқалары қазақ тілінде сөйлеу керек деген. Ал дін мәселесінде бір мемлекетте бір ғана дін, ислам өркениет құру керек дейді. Бірінші мәселе қазақ мәселесін қойып отыр. Біріктіру. Біріктіру үшін не? Қазақтың ұлтшыл, мемлекетшіл, Қазақстандағы бүкіл ұлттардың қазақ деп жүрегі ойнаса, біздің боксер Головкинді нағыз қазақ деп жүрміз, сонда азаматтар жиналымыз керек. Қазақтың ұлттық құқықтық мемлекетін құру мәселесі. Айта кету керек, бұл бастамаға өздерін ұлтшыл патриоттарымыз деп жүрген өзге топтар съезд өтеді деген ақпарат тарай салысымен қатысы жоқ екендерін айтып әлеуметтік парақшаларына жаза бастады. Мәселен, Айдос Сарым, Серікжан Мамбеталин, Мұхтар Тайжан, Қасым Аманжол, Жанболат Мамай секілді азаматтар жоғарыдағы жиынға араласымыз жоқ деп жауап берді. Саясаттанушы Досым Сәтбаев ұлтшылдардың тәуелсіздік алғаннан бері бір мақсатта ұзақ уақыт жұдырықтай жұмылып іс атқарған кезі болған емес дейді. Сондықтан да олардың аймақтардан адам жинап саяси күш алатынына күмәні басым. Назарбаев билігінің тұсында ұлттық патриоттық идеядағылар көпшілікті біріктіре алады деп ойламаймын. Себебі олардың өзінің саяси көзқарасы мен демократиялық түсінігі ортақ емес. Қазір Назарбаев саясаттан кеткеннен кейін саяси қауқарын күшейткісі келетін саяси элита өкілдері ұлтшылдардың күшін өз пайдасына пайдалану үшін қолдауы да мүмкін. Саясаттанушы Әзім Байғали болса, билік осыған дейін ұлтшылдардың бірікпеуіне саяси технологияларды пайдаланып, іштей ыдырату әкімшілік қаржылай кедергілерді қолдан жасап отырды. Бұл жолы керісінше болуы әбден мүмкін деген болжам бар. Саяси элитаның өкілдері Қазақстанның кедендік одақты көп сынайтын болды. Сол сияқты оңшыл қайраткерлерді бейресми олар да сыйлайды, көп сынайды. Енді олардың консолидациясына қиындық қоймауы мүмкін, жасамауы мүмкін. Ал ұлттық демократиялық мемлекет құрамыз деген ұлтшылдар ұлттық экономикада елдің табиғи байлығын тек қана отандық компаниялар басқарады. Шетелдің қолындағы акциялар қайтарылады деп отыр. Дегенмен қазірдің өзінде бірнеше топқа бөлінетін ұлтшыл патриоттардың съезінде бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығаратынына сарапшылар сенімсіздікпен қарап отыр.